келесіздер. Маскы қалтада тұр шығып өтеміз. 80-ге келіп аузымды тұмылдырықтап қойса қалай өмір сүреміз? Енді ауру жұқ кетуің үшін ба маска тақпасаң? Аурудан ешкім қашып құтылмайды. Жұғатын адамға жұғат, жұқпайтын адамға жұқпайды. Өлетін адам ажал дегенде өз уақытын өледі. Ана айтып жатқан 81 адамың ол былай деп жатыр, ол сенің статистикаңа ешқашан сенбеймін мен. Қазіргі статистиканың бәрі өтірік. Қазір екінің бірінің айтатын осы. Ауру жоқ. 40 жыл қырғын болса да, ажал келген өледі деп жүргендер көп. Тіпті коронавирус жұқтырғандар желіге жазба жариялап, елді абай болуға шақырса, өтірік айтқаны үшін үкімет қанша төледі? Қып-қызыл әртісің деп айыптайды. Мәселен, жуырда ғана белгілі блогер, кәсіпкер Қайрат Құдайберген жеке парақшасына видео үндеу жариялады. Бейнеден азаматтың тынысы тарылып, қиналып жатқанын аңғаруға болады. Ассаламу алейкум. Құрметті қазақ елі. Коронавирусқа сенбейтін адамдар, далада өз-өзіне қарамай жүрген адамдар, опасыз адамдар, маған қарасаңыздар болады. Температура 30-де, 38-де, 39-а 5-ге дейін жетеді. Өте қиын. Шүкін осындай температура болып жатыр. Сақтаныңыздар. Туыс-туысқандарыңызды, жақындарыңызды сақтай жүріңіздер. Маска киіңіздер бетперден. Блогерлерге күмәнмен қарайтын қараша халық бейне жазбаның астына түрлі пікір қалдырды. Басым бөлігі сенбейтін жазған. Алты құрлықта аузына қаратқан індет блогерлерді ғана емес, билік басындағыларды баудай түсіріп жатыр. Дерт депутаттарға да жетті. Мәжілісмен Бекболат Тілеухан қазір ауруханада коронавируспен күресіп жатыр. Коронавирус жұқтырған денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов жұқпалы аурулар ауруханасында ем қабылдап жатыр. Нұрсұлтан Назарбаев заболел коронавирусом. Елбасының коронавирусқа тапсырған тесті оң нәтиже көрсетті. Бетпердемен тұмшаланып, барынша сақтанып жүрген шенеуніктердің өзі індет жұқтырып жатқанда қараша халықта илану жоқ. Әлемді 7 айдан бері әбігерге салған коронавирус күннен күнге өршіп барады. Маусым шілде айларында вирустың таралу қарқыны бәсеңдейді. Күзде екінші толқыны басталады деп билік болжаған еді. Бірақ алдағыны Алла біледі деген расау. Күзде деп күткен екінші толқын басталып та кеткен сыңайлы. Соңғы мәлімет бойынша елімізде қауіпті індет жұқтырғандар саны 21 мыңға жуықтады. 13 мыңы ауруды жеңіп шыққан. Өкінішке қарай ковидтан 188 адам көз жұмды, ал әлем бойынша 11 миллион адам тәж вирусын жұқтырған. 490 мыңы қайтыс болды. АҚШ, Бразилия, Ресей мен Үндістан елдері коронавирус жұқтыру бойынша антирекорд орнатты. Қазақстан 50-ліктің ішінде. Дерт бір тәулікте 500 адамнан анықталып жатыр. Оның басым бөлігі симптомсыз науқастар. Қазіргі коронавирус жұқпаның ауырып жатқан азаматтардың 60-70% белгісі жоқ. Ешқандай аурудың белгісі жоқ, бірақ ағзасында вирус бар. Ондай азаматтарға не істеу керек? Үй жағдайында отыру керек, міндетті түрде, егер сізде ондай вирус анықталса, өйткені ол адам басқа сау адамдарға жұқтыру қаупі өте зор. Өйткені оның ағзасында вирус бар. Адам тыныс алған сайын, жөтеліп түшкірген сайын жаңағы ағзасындағы вирустың қоздырғыштары сыртқа шығады. Күн ысығанда кетеді деген коронавирус керісінше үдеп барады. Мамандар оған басты себеп елдің еркінсіп, бейберекет жүріс тұрысының көбеюі, жиын тойдың жиілеуі дейді. Тәж вирусының таралуына ауа райы да қолайлы болып тұр. Күндіз ыстық, түн суық. Ауа температурасы 15 градусқа дейін төмендеген. Елімізде төтенше жағдай режимі аяқталып, қалыпты тіршілікке көштік. Дерт дендемес үшін карантин сақталады делінді. Бірақ сол сақтық шарасы неге вирусқа тосқауыл болмай тұр? Әлде тиісті талаптарды дұрыс орындамай жатырмыз ба? Жер-жерде түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Тексеруші шұғыл топты елей қоятын адам байқалмайды. Аурулар ауру өсіп жатыр қазір. Қанша ма? Жоқ па сіздер бетпердеңіз? Базар, адам көп жүреді. Адам көп жүреді мына жерде.
Кім біледі ол сауыма, ауырма адамды? Да, если честно, мен ғана емес. Дерттің жылдам қарқынмен таралуда жауапсыз азаматтардың кесірі дейді мамандар. Ковидтің өршуіне байланысты Алматы облысының бас санитарда қарап отырмай қатаңдатылған қаулы қабылдады. Онда басымды қашықтан жұмыс істеуге берілген. Себебі өңірде соңғы бір аптада індет жұқтырғандар саны 7,5% өскен. Олардың қатарында өңір басшысы Амандық Баталов та бар. Наличие в организме коронавирусной инфекции подтвердилось у акима Алматинской области Аманды Кабаталова. Талдықорған қаласына келетін болсақ, жартысынан көбі сол мемлекеттік мекемелерде істейтін азаматтар болып тұр, әртүрлі мекемелерде. Сол үшін осы қаулыда 80% және мемлекеттік органдарда мекемелерде істейтін қызметкерлердің 80% арақашықтықта жұмыс істеу керек. Ол жұмыс орнына келмеу керек деп шарт қойдық. Сол бойынша міне рейдтік мобильдік топпен рейд жүргіземіз. Қанша жерден қадағаласа да, банктердің алдында ұзын сонар кезек сейілмей тұр. Ара қашықтық сақталмаған. Халықта банктердің алдын еріккеннен торуылдамайды, барлығы тіршілік үшін. Базардағылардың жартысынан көбі күн көрістің қамымен жүр. Карантин күшейсе, нанымыздан айрылып қалмаймыз ба деп алаңдайды. Себебі жоқшылық қысқанда ең маңызды дүние денсаулық ұмыт қалады. Жастар өзің сияқты балам бар екеу, өзінің семьясымен маған артық беремайды, олар да карантинда жатты. Халық алдымен жағдай жасап барып тиісін, халықта жағдай жоқ, карантиннан енді ғана шықтық. Қалай күн көреміз біз? Зарплат жоқ бізде, пенсия жоқ, пособие деген вообще аты мен жоқ мен. Жабай базар жағалап жүргендерді де түсінуге болады. Дегенмен карантин талаптарын орындау баршаға ортақ міндет. Себебі тұмшаланып келген тұтынушыға маскасыз қызметкер індет таратуы бек мүмкін. Жорда дүниежүлік денсаулық сақтау ұйым мамандары бетпердеге қатысты мәлімдеме жасады. Олардың зерттеуі бойынша маскасы жүрген науқастың қорғанған сау адамға ауру жұқтыру қаупі 70%-ға тең. Ал керісінше болған жағдайда 5%-ға азаяды. Егер қос тарапта бетпердемен қорғанған болса, ауру жұқтыру қаупі айтарлықтай төмендейді. Жайма базарда бетперде киіп тұрған сатушы некен саяқ. Біріне маскаңыз қайда дегеніміз сол еді, камерамызды сындыра жаздады. Не түсіріп өліп барасың. Енді айтсаңыз айтып отырмыз. Елдің бәрі, міне, елдің бәрі күнін көріп жатыр ғой, не істейміз енді? Сатушылар мына мамандардың ол өлмесін деп жанталасып жүргенін түсінбейді. Күн көрістің қамы ғой деп ақтап алуға да болар. Бірақ температура 40-қа барып, көзден жас сорғалап, вирус жұқтыра құласа, жағдай қалай болмақ? Байтал түгіл бас қайғының керісі сонда келеді. Қазір ауруханада орында тапша. Дәрігерлер үйде жатып емделіңіз деп науқастарды қайтарып жатыр. Біз түгіл Алпауыт Америкада, мықты деген Британияда, өзге батыс елдерде солай істеуге мәжбүр болды. Науқастың бәріне қарайтын жағдай жоқ. Коронавирус кәдімгі грипп сияқты екен ғой деп жүргендер бар. Бұл қате пікір. Тұмау жұқтырған адам 2 күннің ішінде симптомдарын сезе бастайды. Ал тәж вирусы адам ағзасында 15 күн бойы еш белгісіз жүруі мүмкін. Тұмау тигендердің 0,10% қайтыс болады. Ал коронавирус жұқтырғандардың 3% көз жұмады. Тұмау бұрыннан жағаласып келе жатқан жау. Ал мына жаңа вирусқа иммунитетіміз жоқ. Сондықтан да індеттің қарқыны қатты дейді мамандар. COVID-19-дың жұғу жолы тыныс органдар арқылы болғандықтан бетперде кию ол міндетті. Сол үшін біз қаулыда сөйтіп жаздық. Бәр жерлерде, далада да болсын, жәнегі орталықтарда, неше түрлі кісі жиналатын жерде, жәнегі автобус ішінде бәр жерде бетперде кию керек талабын сақтадық. Өйткені жәнегі вирус біздің қоршаған ортада бар. Бұдан бір үш ай, төрт ай бұрын бізде болмаса, қазір бар. Соның ішінде 19 аудан, 19 қаламызда бар біздің қоршаған ортамызда. Бір жерде аз ғана, бір жерде көп, сондықтан адам мүмкіндігінше өзінің денсаулығын сақтау керек. Өйткені жөтелген адамдар бар, түшкірген адамдар бар. Егер адам түшкіретін болса, жөтелетін болса, онда микровирустың өте көп мөлшерін шығарады. Ол сізден бір 2-3 минут бұрын болып кетті сол жерде, сіз бетпердесіз барсаңыз, сол инфекциялық дозасын вирустың өзіңіз жұтып қоюыңыз мүмкін.
Вирус тыныш жол аркылы ғана емес, көзден өте берет. Беті қолда жиі сабындап жуу, ағзаға түскен вирусты тез жоюға ықпал етеді. Коронавирустың тәжге ұқсайтынын қазір күллі әлем біледі. Оның сыртындағы ине тәріздес ұзын аяқтары белок. Сабын сол белокты май еріткенде ерітіп, вирусты жабысқа қышықпалы құдіретінен айырады. COVID-19 несімен қауіпті? Ағзаға қалай шабуылдайды? Бұл вирус біздің организмге жат. Бұрын мұндай жаумен соғысып көрмеген орта өкпеге түскен бөтен элементпен шайқасу үшін қорғаушы бактерия деген сарбаздарын миллиондап бөледі. Бұрын соңды көрмеген, кездеспеген вирусты қалай жеңерін түсінбеген бактериялар қырыла береді. Салдарынан өкпеде ірің пайда болады. Санаулы минуттарда су толып, адамның тынысы тарылады. Баршамызға таныс тұмаудан қауіптілігі де көзді ашып жұмғанша алып ұратындығында болып тұр. Әлемде коронавируспен күреспеген екі мемлекет бар – Швеция және Белоруссия. Бұл елдерде көңіл көтеру орындары, кинотеатрлар, спорт ойындары бұрынғыдай жүріп жатыр. Карантин атымен жоқ. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Лукашенко коронавирусты бүкіл әлемдік психоз деп жариялап, халқын күнделікті жұмысқа салып отыр. Бұтсыжы егілгендер ауырмайдымыз деген әңгімеге сенеді. Алайда статистика басқаша сөйледі. Аталмыш елде 58 мың адам індет шықтырған, 350-і көз жұмды. Қанша жерден жоққа шығарса да, қауіпті дерт дегеніне жетіп жатыр. Лукашенко дейміз ау, өзімізде де жағдай қиындап бара жатыр. Әсіресе Түркістан облысы қатталаңдатады. Бұл өңірде екі аптаның ішінде 400-ге жуық адам тыныс алуы қиындап дәрігерлерге жүгініпті. Оның 50-ден астамы жансақтау бөліміне жатқызылған. Мамандар бұл жай ғана пневмония дейді. Бірақ жұрт арасында белгілері коронавируске қатты ұқсайды деген сөз өлеп жүр. Я 28 лет работала, я такого ужаса в жизни не видела. При тебе человек умирает, и там все очень много умирает. Только из-за того, что вот все не думают ни о чем, вышли на улицы, ходят в гости, заражают друг друга. Это просто тяжело. Вот туда зайти, в грязную зону, переодеваемся, заходим туда, там другая жизнь, совершенно другая жизнь. Бұл 5 айдан бері отбасын көрмеген Сәуле Атығаеваның жанайқая. Дәрігер сырдың суы сирағынан келмей жүгендерге ашулы. Көз алдында қиналып, індетпен күресіп жатқандарды көріп, жүрегі қан жылайды. Егер халық дерттің қаншалықты қауіпті екенін өз көзімен көрсе, бұлай жайбарақат қыдырып жүрмес еттейді. Биліктегілер де айтты, біреу жылап тұрып өтінді, дәрігерлер түсіністікпен қарауға шақырды, алайда құлақ түрген адам аз. Талдорған қалалық мобильді топмен орталықты аралап шықтық. 90 нысанның 40-ы карантин талаптарына сай емес. Главное государство Александр Владимирович, а сегодня голову Евгений Константинович. Маска и перчатки девушки? Перчатка жоқ, маска на гараж, маска дұрыстап кимейді, бетперден. Перчатки нет. Все сидел еще? Я не работаю здесь. А кто работает здесь? Вера, а что маска для чего вам нужна? А, я одеваю. Ну где одеваете? Бізде төртінші кабинетке сеска келес, аба 274. Түсіндіңіз ба? Бірі өз дүкенінен қашса, енді бірі департамент басшысын көріп, есігін іштен кілттеп алды. Енді бірі мен бұл жерде істемеймін деп ат тонын ала қашты. Үкімет экономикамызға соққы болмасын, кәсіпкерлерге қолдау көрсетейік деп мораторий жариялады. Соған сеніп алғандықтан ба, кәсіпкерлер бақылаушыларға қарсыласып, тәртіпке бағынбай жатты. А что, семечки можешь толкать, да, в отделе? Можно. Вы же продаете же, а ну, без маски и так далее. Ну почему? Перчаток нет у вас. Может, штраф 100 МРП заплатите, потом в следующий раз будете знать. Егер жәнегі талаптар сақталмайтын жағдайда, ол мобильдік топтың сол нысанды жұмысын тоқтатуға құқығы бар. Сотқа талап беріп, сол арқылы. Енді ол сізге де керек жоқ, бізге де керек жоқ, бизнеске тіпті керек жоқ. Өйткені өзі бір екі айда ол жерде соттасып жатса, бір ай тоқтап тұрса, ол экономикамызға да зиян, басқаға да зиян. Сондықтан біз боп, сіз боп сол жәнегі санитарлық талапты сақтауымыз керек.
Өкінішке қарай санитарлық талаптарды бұлжытпай орындаймыз деп өде берген кей мекемелер тамақтану орындары қылмысқа барып жатыр. Кесел кеулеп тұрған шақта даяшылар келушілерге жалан қолмен ашық бетпен қызмет көрсетуі нағыз қастандық. Тексерушілердің көзінше ғана кейіп қалған уақытта білгенін істеуде. Кей мейрамханалар келісілген 11-ге дейін емес, түнгі 12-ге дейін ашық тұр. Кальян ресми түрде тыйым салынса да, қорқор құмарлар жасырынып шегіп жүр. Мұндай олқылықты қоғам боп түзеуіміз керек дейді бас санитар. Егер біреу-міреу әгі талапты сақтамай, кіріп кетіп, сондай құқық бұзушылық болса, ол жерде полицейдік патруль бар. Ағы полициялық патрульдер ағыға ескерту жасап, тыңдамайтын болса, және қаттама толтыруға құқықтары бар. Сознаниялар әртүрлі және бизнесмендердің. Біреу дұрыс қарайды, біреу дұрыс қарамайды. Оларға және біздің және бүкіл сол нысанды жауып сауға құқығымыз бар. Сондықтан енді ондай бұзушылықты мүмкіндігімізше сіз боп, біз боп, және бизнес бар, қоғам бар, болдырпауымыз керек. Өңірдің бас санитары халықтың қолдауына үміт артып отырса, талдықорғандықтар жабық тұрған саябақтарға өрмелеп мініп болмайды деген белгіні кесіп өтіп жүр. Елдер міне секіріп, қайтан шығып жүр. Бұл көрермендерден келген бейне жазба. Қақпаның арғы бетіне секіріп өткені анық байқалады. Заң бойынша оларға тәртіп сақшылары айып тағып, жаза қолдана алады екен. Бірақ байқауымызша қадағалап отырған тірі жан жоқ. Бұл олқылықтарды түзету мақсатында қаланың бас санитар дәрігері Ермек Әсемқұловпен рейдке шықтық. Ең жиі кездескен мәселе бетпердесіз жүру. Бірі қорғаныш құралын шынтағына, енді бірі иегінің астына таққан. Үшіншісі қалтасына салып алыпты. Бүгін рейд нәтижесі бойынша қанша көп кемшілік табылды, анықталды. Көбісі бүгін бетпердесіз, бетперде кимейді. Содан кейін қолғаптары жоқ. Үшіншіден, үшінші мәселе ол не? Дез режим сақталмайды. То есть антисептиктер жоқ. И дозатор да санитайзерлер жоқ. 40-тан астам хаттама толтырылады. Содан кейін нәтижесі бойынша, содан кейін сотқа бәрін нелер құжаттарды жібереміз. Сот уже шешім шығарады соны. Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 462-ші бабы, 3-ші тармағында үкімет бекіткен бақылау органдарының қаулысында айтылған заң мен талаптарға бағынбаған үшін жеке тұлғаларға 5 айлық есептік көрсеткіште, яғни 13890 теңге. Қызметтегі тұлғаға 15 айлық есептік көрсеткіште, яғни 41670 теңге. Ал шағын кәсіпорындарға 100, ортаға 200, ірілерге 500 айлық көрсеткішке дейін айыппұл салынады делінген. Алайда індетті мойындамай жатқан қараша халық айыппұлдан да қорықпайтын болды. Айыппұл демекші, пандемия лап еткен кезде індетті елге таратып алмайық деп әр елдің басшылары қатаң заңдар қабылдады. Сақты шараларын күшейтті, құлақ аспағандарды жазаға тартты. Мәселен, Үндістанда карантин режимін сақтамаған, маскасы жүрген азаматтарды сақшылар таяқпен ұрады. Әлем бойынша ең көп халқынан айырылған ақыш төтенше жағдай кезінде бетпердесіз жүргендерге 100 мың доллар көлемінде айыппұл салды. Ауру таратқаны анықталса, бір жылға бас бостандығынан айырылады. Өзбекстанда вирус жұқтырған адам 8 жылға сотталады. Ал Қытай азаматтары диагнозын біле тұра көше кезіп жүрсе, өлім жазасына кесілуі бек мүмкін. Тәртіпке бағынған құл болмайды. Бетперде тағып, тыныш жүргенге ауру да, бақылаушы да жоламайды. Бетперде дегеннен шығады. 14-ші ғасырда лап еткен оба 10 миллионға жуық адам өмірін жалмағанда орта ғасырлық медицина пандемияның алдында қауқарсыз екенін сезді. Тек араға 3 ғасыр салып француз дәрігері Чарль Лорм індеттің ошағында жүргендерге арнайы киім ойлап тапты. Қорғаныс құралы балауыз жағылған пальто, бас киім, қолғап және ең негізгі бөлім бетті толықтай қымтайтын бетперде. Оның тұрқы кәдімгі құстың тұмсығы тәріздес. Ішіне жалбыз, лаванда, қалампыр сынды пайдалы өсімдіктер салынды. Сондай ақ көз тұсына әйнек орнатылған. Оба дәрігері науқастармен арақашықтық сақтап, таяқ арқылы байланысты.
Тумауратканда ара-тура тағып жүретін. Бүгінде ажырамас серігімізге айналған медициналық маскалар 19-шы ғасырда пайда болды. 20-шы ғасыр басында бетперде Еуропа елдерінің біразында қолданыла бастады. Испан тумауы және бірінші дүниежүзілік соғыс кезінде химиялық қарудан қорғану үшін тақты. Қазір пандемия қызып тұрғанда әлемде бетпердеге қатысты халықтың ойы екіге бөлінді. Бірі тағу керек, вирустан қорғану үшін бұл таптырмайтын дүние десе, екінші тарап күн ыстықта бетперде жүрекке, өкпеге салмақ салады деп дабыл қақты. 570 теңгеден. 570 теңгеден. ХБ-шінің нагарасы жоқ кейп өтік тиеді. Бұл қай жақтан келеді? Алматыдан? Алматыдан келеді, фирмадан. Амналар 115 теңгеден жүрдіңіз, е? Қанша штук бар запаста? 5 мың. Пандемия бетперде шығаратын өндіріс орындарына, дәріханаларға айтарлықтай пайда келді. Бұрын 30 теңгеге алатын маска бағасы 120-ға дейін көтерілді. Төтенше жағдай кезінде тіптен аспандады. Бір медициналық масканы 2 сағаттан артық тағу денсаулыққа зиян. Оны өңдейді алмайсың. Қолданып біткен соң бірден қоқыс жәшігіне тастау керек. Көпшілікте жұмыс уақыты 8 сағатқа созылатынын ескерсек, бір күнде кем дегенде 4 данасы қажет. 120-ны 4-ке көбейтіңіз. 480 теңге. Аптасына 5 күн жұмысқа барасыз. Бір аптада орташа есеппен алғанда 2,5 мың теңге тек маскаға кетеді екен. Бір айда 10 мың теңге жұмсайсыз. Антисептик пен қолғапты қоспағанның өзінде. Жұрт бір масканы іріп кеткенше, бір апта бойы тақпағанда қайтсын. Бір рет қолданатын бетперденің 2-3 сағаттық жағдайы бар адам ағзасын әртүрлі жұқпалардан сақтап тұруға. Қоздырғыштарды енгізбеуге. Ал одан кейін оның тиімділігі жоқ. Оны 10 күн кисеңіз, одан сайын ол залалды болады, өйткені масканың ішкі жағына бетперденің әртүрлі қоздырғыштар толып кетеді. Өйткені адам тек қана тыныс алмайды, ол тынысты шығарады ғой. Сол тыныс алып, тыныс шығарған кезде адамның ағзасындағы жұқпалы дерттің қоздырғыштары осы масканың ішкі жағына қонып қалады. Төтенше жағдай кезінде халық сәлде болсын именетін, аурудан емес, айыппұлдан. Ал қазір бақылау департаментінің жүргіншілерге қатаң жаза қолдануға бұрынғыдай құқығы жоқ, тек ескерту айталады. Себебі нақты заң әлі бекітілген жоқ. Әзірге тек сотқа жолдайтын хаттаманы қаттап дайындап отыр. Топан су тобықтан келмей жүргендер соны естіп тіптен есіріп кетті. Қоғамдық көліктердің өзінде бетпердесіз емін-еркін отыр. Почему нету перчаток? Почему нет маски? Почему? Для кого это нужно? Для вас или для нас нужно? Ну как забыли? А? Көлік айдап келе жатқан жүргізушінің өзінде қорғаныш құралдар жоқ, талап етіп отырған жан таппайсың. Данышпан абай, ауруды жіберетін құдай, ауыртатын құдай емес дейді. Індетті шақыратын адамның өзі. Сақтансаң, сақтайды емес пе? South China Morning Post басылымының хабарлауынша, Хуань провинциясы ғалымдары автобуста бір жолаушының тағы 7 адамға вирус жұқтырғанын егжей-тегжейлі талдады. Бетперде кимеген ер адам өзінен 4,5 метр қашықтықта отырған ерлі-зайыптыларға және бірнеше адам ауруын жұқтырған. Сонымен қатар, барлық жолаушы түсіп қалғаннан кейін 30 минут өткен соң осы автобусқа мінген тағы бір жолаушыға инфекция жұққан. Әрбір автобусға қадағалаушы қою мүмкін емес. Сондықтан біз мынандай талап қойдық. Жәнегі біріншіден халық көп шоғырланбасын деп, жәнегі автобусда, аялдамаларда автобустардың санын көбейттік. Бүгінде Талдықорған қаласында 187 автобус жүр. Ол бұрынғыдан екесе көп. Енді екінші талап, мүмкіндігінше жәнегі әрбір автобуста кондуктор болсын деп. Өйткені мына маскасы жоқ адамды кіргізбей. Не болмаса мына орындықтан артық боп бар жатса кіргізбейтін. Енді ол жәнегі тасымалдаушы мекеме оған жағдайлары жоқ. Мүмкіндігінше және бюджеттен көмек болама, сондай мен ұсыныс жасадым акиматқа. Әзірге ұсыныс мақұлданбады. Қоғамдық көліктер кондукторсыз бұрынғыша жолаушыларды толтыра тасып жүр. Бақылауға алыну алынбауы өңір бюджетімен уақыт еншісінде. Арты жаман болады деп қанша ескерткенмен, өмірін сақтандыру полисіне сақтап қойғандай тайраңдап жүргендер аз емес. Базарда қарағұрым халық, ине шаншар жер жоқ. Қауіпті, бетпердемен жүріңдер дегенге көнбейді. Бұл
бір мәселе. Шомылу маусымының ашылуы жығылғанға жұдырық болды. Оған қоса демалыс аймағына кіру үшін ПТР-тест тапсырудың қажеті жоқ. Егер келушіде симптомсыз вирус болсашы деген сұрағымызға бас санитар бұлай деп жауап берді. Енді ауру бар адам ол демалысқа біріншіден келмейді. Өздеріңіз білесіздер, алыс жаққа, басқа өңірден де ол бір. Екіншіден жәнегі әрбір базаға талап қойдық. Ол жәнегі самолеттен бастап аэропорттан, вокзалдан, автовокзалдан бәр жерде жәнегі дене қызуын өлшетін тепловизормен жабықталған бірінші сорттайды. Егер белгілері болса, ол жедел жәрдем шақырып медициналық қызметтерге барады. Вирус 15 күнге дейін белгі бермей жүруі мүмкін дейді ғалымдар. Ағзасына вирус енген адам індет жайлы білмей демалысқа аттанды делік. Симптомсыз түрі болса, айналасындағы демалушыларға індет жұқтыратыны айдан анық емес пе? Осыдан ПТР тестті алып тастау қаншалықты тиімді деген сұрақ туындайды. Демалу маусымы біздің климатқа байланысты өзі 1,5-2 ай болып тұр. Сондықтан 1 ай бұрын рұқсат бердік. Олар дайындады базаларын. Бүгінгі күні және Алакөлде 5 үлкен база қызметін бастап кетті, жұмыс жасап жатыр. Қалған кейбіреуі мына 20-шы маусымнан, оның кейін кейбіреуі 1-ші шілдеден бастап жұмысын жасайды. Көп 170 базаға әлі демалыс орнына әлі рұқсат берілген жоқ, әлі дайындық жұмыстары жасап жатыр. Дайындық жұмыстарына не кіретінін анықтау үшін мобильді топпен Қапшағайдағы бірнеше демалыс орындарына ат басын бұрдық. Ямайка деп аталатын жағажайдың басшысы Ксения Черненко мекемесінде нақты қанша орын бар екенін, қанша адам жұмыс жасайтынын ашып айтпады. Цифрах мы не считали. Вот, давайте я вам не буду сейчас врать, из какие-то с потолка что-то говорить. Я вам не могу эти цифры разглашать. Я не буду говорить. Облыстың бас санитар дәрігері Баймұхамбетовтің 17-ші қаулысына сәйкес, демалыс орындары тек 50% келушілерді қабылдауы тиіс. Сондай-ақ міндетті түрде медбике жалдауы қажет. Бірақ Ксения ақпаратты бүгіп қалды. Нақты айта алмайым, білмейін деп жалтарды. Қапшағай қалалық бақылау департаментінің басшысы Амантай Қамобаев та оны анықтауға құлықсыз көрінді. Неге нақтыламайсыз деген сұрағымызға біздің тексеруге шағым айтуға құқығымыз жоқ. Біз тек кеңес бере аламыз деп жауап берді. Ямайканың үстелдері талапқа сай орналастырылмаған. Басшысы маусым ашылғанша түзейміз деп уәде беріп шығарып салды. Талапты сақтаған орындар да баршылық. Арақашықтық сақтау белгілері бетперделер мен қолғаптар антисептик молынан тұр. Мәселен, Өзбекстанда еріктілердің көмек көрсетіп жатқан суретіне фотошоппен маска тағып қойған. Артынша алдамақ болғандарға мемлекет жаза қолданды. Ал Қырғызстанда бір мекемеге бетпердесі түскен ұжымдық сурет үшін айыппұл салынды. Жағдайды ұшықтырып алмау үшін әр ауданда мобильді топтар құрылған. Күнделікті мониторинг жүргізіп, режимнің сақталуын тексеріп отырадымыз. 50 мың халқы бар Кербұлақ аудандағы эпидемиялық ахуалды анықтау мақсатында бақылаушылармен бірге тексеріске шықтық. Таңдауымыз бекер емес, дәл осы ауданның басшысы Махаббат Бегелдиевтен дерт шығып еді. Журналист келеді деп мамандар алдын ала ескертіп қойды ма, әлде расымен де күнделікті тексеріс жемісін берді ме, әйтеуір барған жердің барлығында келушілер мен қызметкерлер бетперде киіп, санитайзерлер мен тепловизорлерін дайындап тұрды. Атқамінерлер алыстай салысымен бетпердесін егінің астына түсіріп жатқандар табайқадық. Басым бөлігі масканы қалай дұрыс тағу керегін білмейді. Мұрындары ашық. Бұл әрекет халық тұмшаны аурудан емес, биліктен қорыққандықтан тағатынын растап ақтыр. Скорые бригады вот стоят. Пацаны, скажите, скорые? Принимают в МЦ? ЖД принимают? ЖД тоже не принимают. Вот сколько скорых бригад стоят. Люди больные задыхаются. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов маусым айының басында ескерту жасап еді. Коронавирус қазан айында тұмаумен ілесе өршиді. Сол кезеңде өлім-жітім көп болуы мүмкін. Бұл болжамның бетін қайтарар бірақ жол жауапкершілік. Қалай десек те бұл үндет жаһандық көзқарасқа ықпал етті. Бай мен кедейді, зор мен мүсәпірді тең етті. Тұтас ғалам тарының қауызына сыйып кеткендей байыз таппай тұр. Жанымыз қашан тыншыры белгісіз. Коронавирус 2022 жылға дейін саябырсымайды деген
тұспал бар.